Тимур Бақтыбаев өзінің үшінші картинасын таспалауға кірісті. Жұмыс атауы «Однажды в отеле» деген фильмде басты рөлді Дәурен Серғазин орындамақ. Ал түсірілімдер толығымен қонақ үйдің ішінде өтеді. Жалпы негізі голливудтық фильмдерге ұқсатып, бізде бұрын соңында осындай фильм түсірілмеген ескеріп, осы фильмді түсіруге шешім қабылдадым негізі. Фильмнің сюжеті партия жайлы болғанмен басты кейіпкердің мамандығы сценарист екен. Көңілді кейіпкер, алаңға сарлау. Бірақ істеп атқан тірлігі, жұмыс істеп жатқанның бәрі бір мақсатқа негізделген. Қонақ үй жайлы сценарий жазам дейді да, осының қонақ үйдің ішкі дүниесін зерттеу үшін осы қонақ үйге қызметке тұрады. Қара әзілдерге толы аталмыш картинаға режиссерлік еткен әдеттегідей Олжас Ыбыраев. Ал фильм қызықтарға толы болатын сияқты. Біздің картинаның бір ерекшелігі, сонау голливудтық танымал актердің двойнигі десе болады. Қазір шақырайын, ортаға өздеріңіз қарайсыздар, танисыздар деп ойлаймын. Джейсон Мұрат, Виталик есімі. Вот. Hello, my bro. How are you? Оған қоса режиссер туындыда өзі де актер ретінде дебют алған. Айта кетейік, Тимур Бақтыбаев өткен жылы карантинге қарамастан «Любовь на миллион» және «Папа поневоле» атты екі фильмін прокатқа берген еді. Жаңа түсірілімдерді бастағанына қарағанда кассасы жақсы болған сияқты. Екі кинода жаман емес, жақсы жинады. Егер де ол кинолар жинамаса, мен қазір мына киноны түсірмес едім. Сонымен фильм 15 күнде түсіріліп біту керек. Продюсер уақыт көп созбай картинаны мамыр айының соңында көрермендер назарына ұсынбақ. Голливудтық актерлер мен басқа да қызықтарға толы картинаны жіберіп алмаңыздар.